Уақыт белдеуі өзгерсіз қалуы мүмкін. Сауда және интеграция вице-министрі Қайрат Балықбаев өтінішті қанағаттандырудан бас тартқанын мәлімдеді. Айта кетейік, e-petition.kz ресми порталында жарияланған петицияға 50 мыңнан астам қазақстандық бұрын қолданыста болған уақыт белдеуін қайтару бойынша қол қойған еді. Жұмыс тобы соңғы 1,5 айдағы уақыт белдеуін ауыстыру электр қуатын тұтынуға және халықтың денсаулығына кері әсер етті деген барлық дәлел растамаған. Денсаулық сақтау министрлігі статистикалық деректермен жұмыс істеп жатқанын және статистика республикалық маңызы бар 12 облыста және 3 қалада сағат белдеуін ауыстыру халықтың әл-ауқатына әсер еткенін растамаған.